Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Менің аты жөнім Бекназаров Рахым Ағыбайұлы болам. Тарихындардың докторы, профессор, мен мамандығым негізгі этнограф. Сіздерге мен теориялық этнология деген пәннен сабақ беретін болам лекциясын. Лекциямызды бастамас бұрын мен сіздерге, құрметті студенттер, бір кіріспе есебімді айтып кеткім келеді. Жалпы этнография, этнология деген ұғымды сіздер естіп жүрсіздер. Соның ішінде этнография деген сөзді көп жағдайда. Ал этнология деген сөз, ол бізге мына Қазақстанға негізінен осы егемендік алғаннан кейін 30 жылда келген ұғымдардың бірі. Бұған дейін біз бұрынғы КСРО, Ресей ықпалында біз этнография деген ұғымды көбінесе пайдаланып келдік. Қазіргі жағдайда ғылыми тұрғыдан сіздер оны синоним есебінде пайдаланатын ертең байқайсыздар өздеріңіз. Этнология деген сөз жалпы мынау теориялық деңгейдегі этнографияны көрсететін ұғымдардың бірі. Этнография нақты бір халықтың мәдениетіне байланысты берілетін дүние. Оны біз тағы да лекциямыздың тұсына өзі тиесілі жеріне келген кезде оны түсіндіріп беріп отырамын. Мен бұны кіріспе кіргізіп отқаным, әлем деңгейінде сіздер егер де бір тақырыптарды зерттейтін болсаңыздар, халықтарға, этностарға байланысты, сіз этнографияды іздемейсіз. Сіз іздеген кезде әлеуметтік антропология, социальна антропология деген ұғыммен байланысты зерттей білесіз. Бүкіл мына тарих шетелде, тағы басқасы мына антропологияның ұғымымен бірге байланысты беріледі. Ал біз көбінесе антропология деген сөзден қорқамыз да, бұны физиологиялық антропологияға кетіп қалған сияқты болып сезінеміз де. Физиологиялық антропология ол қарапайым адамның қанын зерттеу, шашын зерттеу, тағы басқа оның басының сүйегінің өлшемін зерттеу деген сияқты, мынау папиллярный узоры, қолдағы ой өрнек, терінің тағы басқа деген сияқты, біз сояққа қарай кетіп барамыз. Бұдан қорқудың қажеті жоқ. Бұл тек жаңағы совет үкіметінің кезінде соңғы осындай деңгейде келген зат болғаннан кейін арнайы түсіндіріп отырғаным сіздерге. Ал енді негізі біз бүгінгі кіріспе лекциямызды бастаймыз, демонстрация лекциядан бастайық. Так. Бірінші енді жалпы ұғымнан бастайтын болсақ, этнология деген сөз грек сөзінен аударылады, этнос тайпа халық және логос деген екінші бөлімі ғылым, ілім және сөз деген сияқты. Этнология бұл қоғамдық ғылымдардың тайпалары мен халықтарды зерттейтін саласы. Тағы да қайталаймын, қоғамдық ғылымдардың общественный науки. Ал соның ішінде жаңа біз айтып отқан тайпалар мен халықтарды зерттейтін сала. Біз көп жағдайда мына халықты үлкен бір үлкен қоғам есебінде бір зерттелмейтін зат есебінде қабылдаймыз да, көп жағдайда ол да зерттеу объектісі. Сондықтан этнология қазіргі таңда мына халықтарды және ертеде қазіргі өмір сүріп жатқан, бұрында өмір сүрген, тіпті жоғалып кеткен халықтардың, көне этностардың топтарының шығу тегін, ру тайпалық құрамын, қонысын, олардың өзіндік ерекшеліктері мен бәріне бірдей ортақ жайларды, тарихи және мәдени қарым-қатынастарын, күнделікті тұрмысын, кәсібін, қоғамдық және отбасылық қарым-қатынастарын, рухани мәдениетін, тағы басқа осы халықпен байланысты заттарын көбінесе айтып отырған жаңа мәдениетке байланысты біз оны зерттей қарастыра білеміз. Бұны жалғастыру алдында мен тағы да бір қысқаша тақырыптан ауқуға тура келеді. Бұл дүниеде мысалы қазіргі таңда менімше ең зерттелмей келе жатқан объект, ғылыми объект ол адам. Ол халық, адамнан құрылатын халық, тайпа, ру, тағы басқа деген сияқты. Біз қазіргі таңда қарапайым шегірткенің физиологиясын, оның құрамын, ол қалай өседі, дамиды, өледі, немен қоректенеді, тағы басқа деген сияқты, біз шегірткенін жақсы зерттеп білеміз адамнан гөрі. Ол ма, біз адамдың түгіл қазір мен мысалы өзім жарты сағаттан кейін, я жарты күннен кейін қандай жағдайда мен қалай өзімді көрсете білем деген сұраққа жауап бере алмаймын. Үлкен қиын сұрақтардың бірі. Және де зерттеу талап ететін адамның сол өзіме адаммен байланысты психологиясы, физиологиясы, өмір сүруі, мәдениеті, қарым-қатынасы, тағы басқа десе, бәрі сол халықтың арасында. Екінші бір ескеретін жайт, адам қоғамдық жануар деп айтуға болады. Адам ең қиын жағдай адамды жалғыз қалдыру. Түрмеде мысалы карцер
адамды мысалы өзінің істеген әрекетіне байланысты бір жетіге, бір айға, екі айға жауап тастайды. Ең қиын жаза сол адамды жалғыз қалдыру. Неге десеңіз, біздің ар жағымызда табиғатымызда біз топтасып жүретін жануарлардың біліміз. Ол ма? Екі адам бір-бірімен кездессе білді ме? Міндетті түрде бір адам келесі адамды басқара бастайды. Келесі адам ана өмір сүру үшін ана кісіге бейімделіп соған өмір сүреді. Я болмаса кезектесе түске дейін мысалы үйде сіз басқарасыз, жұмысқа кеткенде сіз басқарасыз деген сияқты. Сондай бір онда мен ойлаймын семинарда, лекцияда біз оны бұл жөнінде мысалдарды келтіреміз. Және де мен мынаны әдейі келтіріп отырмын, ірі-ірі тақырыптардың мысалы адам және космос. Адам космос деп отқаным бұл әлемдік деңгейде құрлықта жер шар планета земляда адамның орны қандай? Біз әлі оны нақты зерттеп отқан жоқпыз. Адамға күн қалай әсер етеді? Ай қалай әсер етеді? Жұлдыз қалай, жел, су? Түп айналып келгенде табиғат қалай әсер етеді? Біз биыл ғана жазда түсіндік, ойладық біз табиғаттың патшасы адам деген сияқты. Халық тағы басқа. Жоқ, қарапайым бір кішкентай вирус сізді орнына түсірді ғой, сабаңызға түсірді. Ей, сен осы табиғаттың бір сүтқорек жануарының біреуі сенсің деген сияқты бізге шертіп кәдімгідей көрсете білді. Соған байланысты мысалы адам өзінің тірі кезінде өліммен кездесу. Діннің пайда болуы неліктен? Дін пайда болып, неге десең бір сұраққа жауап беруге тура келді. Адам өлгеннен кейін оны не істейді деген сұраққа жауап беруге тура келді. Оған тек беретін жауапты дін. Ғылымның өзі дұрыс жауап бере алмайды. Ал сол дін қалай қазір өзінің кризистен ұшырап тағы басқасынан өтіп жатыр. Қарапайым мен мысалы жамағат мешітке бармады, мешіттің бюджеті әлсіреді деген сияқты. Я болмаса дін болашақта ол болады ма? Басқа біріккен діндер пайда болады ма? Деген сұрақ жауапқа тура келеді. Адам және саясат. Тағы да міне мен ойлаймын, саясаттан мен аулақ жүремін. Мен ешқандай партияға кірмеймін. Мен бүлдем саясатқа қарсым жоқ деп ойлайсыз. Жоқ, ертен мысалы Беларусияда қарапайым халық сыртқа шығып не қылды ма? Сіз жұмыс істеп жүрген мекемеңіз тоқтап қалады. Саясат әсерін тигізді ме? Тигізді. Теңгесі құлады ма? Жаңағы белорусский рубль құлады. Тағы басқа деген сияқты. Оның бәрін әсерін тигізеді. Адам және мәдениет. Қарапайым өзіміздің тілімізді алайық, күнделікті өмірімізді алайық, тағы басқа мәдениет әсер етеді ме? Етеді. Қалай сен модадан құтылып кетіп қалам дейсің, ескісін киіммен жүргің келсең де, мынау жақсы мода сізді қалай болса да қуып жетеді. Мысалы, бірақ мысалы келтіріп отырмын. Міне сол сияқты ең зерттелмей келатқан ол адам, адамнан құрылатын халық. Курстың мақсаты мен міндетіне келетін болсақ, нақты енді бір көрсете білейін. Пәннің мақсаты мынау сіздерге, студенттерге дүниежүзілік және отандық этнологияның іргелі мәселелері мен этнос теориясымен жалпы қабылданған және арнайы түсініктермен этногенетикалық және этникалық процесстер зерттеуді әртүрлі әдіс тәсілдермен таныстыру. Бұл ғылым, ғылым болғаннан кейін оның әдісі болады, оның тәсілі болады, оның зерттеу объектісі болады, оның хронологиялық шегі болады, ол географиялық шегі болады, тағы басқа деген сияқты. Сіз адам зерттейсіз бе, қай жерде зерттеп жатсыз? Азияда зерттеп жатсыз. Я болмаса сіз Африкада, я сіз жаңа біз айтып отқан Галапагосский острова аралда зерттеп жүрсіз бе? Деген сияқты сұрақтар өте көп болады. Әр зат өзінің несіне объектісіне әсерін тигізеді міндетті түрде. Ол жыныстық мысалы әйел ме, ер кісі болуы мүмкін. Ол жасына байланысты бала болуы мүмкін, қарт кісі болуы мүмкін. Әсерін тигізеді ме? Міндетті түрде тигізеді. Пәннің міндеттеріне келетін болсақ, ол этнос пен этногенез теориялар және қазақ этносының соның ішінде біз әлемдік теорияны зерттей келе, біз қазақ этносына, қазақ этногенезіне ол қандай әсерін тигізеді деген сұрақты біз бейімдеп қазір дайындала білуіміз керек. Басқа ұлт өкілдері цивилизациялық тұрғыдан дамып кетіп баратыр ғой. Біз сол қателіктерді жасаймыз ба? Жоқ, біз өзіміздің немізге бейімдеттіріп соны келтірейік па? 30 жыл міне өтті, егемендіктің тағы басқа соның бәрін әсер тигізді ме? Мен ойлаймын, ол тигізіп отыр. Пәнді оқыту мен оның нысанасына келетін болсақ, этнология ол әлеуметтік функцияларына тоқтағым келіп отыр. Этностардың мына біз айтып отырған алдында көп бағыттарын біз лекцияда және семинарларда қарастыруға тырысамыз. Дегенмен ол өте үлкен ауқымды зат. Біз тек кіріспе есебінде кіріп кетеміз. Соның ішінде мысалы этногенез мәселесі. Қазақ халқы мысалы сол жер Қазақстан жеріндегі халықтар баяғы біздің ғасырымызға дейін
палеолит дәуірінен қазіргі мына қазақ этносы деген қалай жете білді? Біз сол кездегі халықпен байланысымыз бар ма, жоқ па деген сұраққа жауап беруіміз керек. Этникалық тарих тағы айналып келіп соған әсерін тигізеді. Біз мемлекет, Қазақстан мемлекетін құрып алдық па? Ол қандай мемлекет, болашағы бар ма, жоқ па? Біреулер айтады, деп, бұл 18 миллион жерге халыққа мынандай керемет үлкен Қазақстан дейтін жерді берудің қажеті бар ма? Меніңше жоқ деп есептейді біреулер мысалы. Біз айтамыз, жоқ, бұл өзіміздің ата-бабамыздан келе жатқан заттар. Ал сіздің қасыңыздағы көршіңіз 1,5 миллиард, солтүстіктегі көршіңіз 500 миллион, төмендегі көршіңіз Индия тағы басқа санай бастаңыз, ол да 1,5 миллиард. Ал 18 миллионды мына жерді алып қалып көріңіз. Болашақ бар ма? Жоқ. Сұраққа жауап беру керек па? Беру керек. Ең бірінші сіздер студенттер соған жауап бересіздер. Этнологияның мына функцияларына, соның ішінде әлеуметтік социальный функцияларына келетін болсақ, мына ғылыми танымдық этностың өзін өзі тану қызметі. Мен кіммін деген сұраққа сіз жауап беруге тура келеді. Болашағы сіздің бар ма? Жоқ па? Этнос есебінде сіз мына глобализациялық саясатта сақталып қаласыз ба? Жоқ па? Страшный сұрақтар былай айтқанда. Мысалы, қазіргі таңда біздің қазақтың тілі болашағы бар ма? Жоқ па? Үлкен сұрақтар. Этникалық топтардың қызметі мен әлеуметтік аспектісін дамуы, олардың ұқсастығы, өзіндік ұйымдастыру формалары, өзін өзі тану мен бірегейлік мәселелері мысалы, этнология терминдері, ол ұлт па, ол тайпа ма, ол ру ма, ол халық па, халық емес па, ол болашағы бар территориясына, біз айтып отқан, келеді ма, келмейді ма, ол диаспора ма, ол ирриденті ма. Тағы басқа деген сияқты, соның ішінде біз қазір өзіміздің халқымызды жан жақты зерттей білуіміз керек. Соның ішінде мына этнологиялық, этнографиялық тұрғыдан. Және де осыны зерттеген кезде біз әлемдік деңгейде сол структура қалай дамыды? Ең алғашқы мына Германиядағы этнографиялық теориялардың, Ұлыбританиядағы, ақштағы физиологиялық, антропологиялық теориялардың, мынау Ресей империясында құрылған Михлук Маклай, Шпет, Багарас, тағы басқалардың, біздің өзіміздің Қазақстандағы мынау беріліп отқан Алкей Хаканович Марғұланның теорияларымен бәрін біз байланыстырып, қазіргі этнографияны зерттеп жүрген мамандармен арнайы осының теориялық деңгейде біз қарастыра білуіміз керек деп ойлаймын. Ғылыми талдау үшін қазіргі таңда этнолог ғылымында өзі түрлі материалдар қолданады. Соның ішінде мен арнайы мынаны келтіріп отырмын. Сіздер көбінесе пайдаланатын деректеріңіз негізінен осы сипаттамалардан құрылған. Ол қазақ кім деген сұраққа жауап беретін болсаңыз, этнос кім деген, ол бірінші әрине саяхатшылардың хаттарына зерттеуіңізге болады. Қытай деректерінде соның ішінде зерттелмей қалған, әлінгі дейін дерекке ғылыми айналымға енгізіліп жатқан Қытай деректері, парсы деректері, араб деректері мүлдем зерттелмей келе жатқан заттар. Неге десеңіз, оны зерттейтін Қытай тілі маманы бізде жоқ. Біз көбінесе қазіргі заманды зерттейтін тілге байланысты зерттейміз, ал қарапайым орта ғасырдағы мына араб тілімен жазылған, Чағатай, парсы тілінде жазылған деректерді зерттейтін маман мүлдем Қазақстанда жоқ деп айтуға болады. Әлгінгі дейін мысалы зерттелмей келе жатқан фольклорлық және көркемдік мәтіндер өзінің зерттеуін талап етеді ме? Етеді. Мен бірақ мысал келтірейін. Қарапайым, сіз түс көрдіңіз, сіздің Ақтөбеде отырған кісіңіз қасыңызда отырады да айтады, жарек мұда дейді әке шешеңіз. Сіздің кластасыңыз келеді айтады, сау бол дейді. Егер де сіз Алматы жаққа барсаңыз, үлкен кісілер сіз түс көргеніңіз айтады, ақ қас деп айқайлайды. Ал енді сіз Монғолияға барсаңыз, Монғолияда сіз түс көрсеңіз, қасыңызда отқан бір кісі айтады, бер тәңірім 500 жылқы дейді, қасында отқан бір кісі оған қосады. Жартысы менікі, жартысы сенікі деп. Мысалы. Бір қарапайым түшкіруге айтылған сөзден сіз байқауыңызға болады, ислам діні қалай кірген, фольклордық, этнографиялық деректер соның ішінде қалай сақталған, неге аққас деп аталады, неге жәрек молда деп атаймыз, ал неге қазіргі жастар осының бәрін ұмытып қалды да сау бол, сау бол дейді. Сау бол деген сіздің саясаттың ішінде ықпалына түсіп қалғаныңызды байқаттырады. Сау бол дегеніңіз прямой калька перевод, будь здоров, орыс тілінің саясатының ішіне сіздің кіргеніңіздің бұл көрсеткіші. Сіз қазақша айтып отыр, сау болдыңыз деп, бірақ оның аржағында негіз жоқ, қазақы негіз жоқ. Бар ма зерттеуге талап етілетін тақырып па? Бар. Этноәлеуметтік және этнопсихологиялық зерттеулер. Неге біз әлгінгі дейін айтамыз, қазақ халқы жалқау деген сияқты ұғымды бір көбінесе айтып барады. Әй, біз қазақпыз ғой дей саламыз. Меніңше осының бәрін біз қазір түсіндіріп білуіміз керек. Бала бақшадан бастап біз қазір ұялмайтындай, ата-бабамыздан ұялмайтындай деңгейді көрсете білуіміз керек.
біз жаңа біз айтып отқан құндылықтар, жапондық, корейлық, қытайлық құндылықтарымыз біз қарсы білуіміз керек. Біздің арамыздан өзіміздің жеке чандарымыз, ипмандарымыз, тағы басқаларымыз жаңағы шыға білу керек. Неге десең, біз мал баққан соншалық территорияны сақтап қалған, қысы жаз далалықта сен отарлаған малды бағу, ол жалқау халықтың қолынан келетін зат емес. Бірақ соны деңгейімді біз қазір көрсете білу, реклама жасау білу, бізде әлсіздеу жағдайда қалып қойған оны түсіндіруге білуіміз керек. Публицистикалық материалдар, ресми құжаттар, тарихи және қоғамдық саясатқа әдебиеттер, бұл мемуарлар болуы мүмкін, бұл архивтік құжаттар, тағы басқа деген заттарды, публицистикалық деп отқанымыз, біз көбінесе газеттік беттердегі мән бермей қаламыз. Жоқ, ол деректерді ертең болашақта өзінің әсерін, міндетті түрде зерттеуге әсерін тигізетінін сіздер біле білуіңіз керек. Зерттеудің әдістеріне келетін болсақ, қандай да бір затты сіз жасамаңыз, оның міндетті түрде бір сапалы деңгейге жету үшін өзінің тиімді, ұтымды әдістері болады. Мысалы, сіз картошка, картофельді, картопты отырғыздыңыз, сіз отырғызбасыз, қасыңыздағы Иванов Петр отырғызбатыр. Күзде сіз картошын жинаған кезде сіз екі қап отырдыңыз, сол екі жарым қабыңыз жинап алдыңыз. Неге Иванов Петр екі қап отырғызып, он қап алады? Неге десең, ол өзінің отырғызудың, суарудың, колорадский жуктан қорғаудың, тағы басқасының өзінің әдіс тәсілдері бар. Соны ол өзінің табиғатында бейімделе зерттеуді пайдалана білді. Біз әлімге дейін сол картошты отырғызу, картопты отырғызды, біз әдістер әлі өзімізге тиесілі пайдалана біліп отырған жоқпыз. Міне, мысалы, зерттеу әдістері дейтініміз сол. Сіз қарапайым құрал, қалай тиімді жағына зерттеу жағын, біз халықты зерттеуді өзіміздің табудың қажеті жоқ. Біз әлем деңгейінде сол халықты кімдер қалай зерттеу білді, соны өзімізге бейімді пайдалану жағын қарастыруымыз керек. Әдістерге келетін болсақ міне, салыстырмалы тарихи әдісі, ең кеп қолданатын мысалы, археологиялық деңгейде бір затты сіз тауып алдыңыз ба, сіз міндетті түрде сол зат Алматы жақта біреу қорғандан тағы зерттеген екен. Біз соның соңғы сипаттамасын зерттеп келіп, сол жебенің үшін қарапайым. Сіз тарихи салыстырмалы тарихи затты, сіз айтасыз, мынау оказывается сол кездегі ғұн дәуір тайпасының жебесінің ұшы екен. Сол кезде ол қай ғасырға жатады? Біздің заманымыздың екінші ғасырынан, біздің заманымыздың екінші ғасырына дейінгі уақытты қамтады екен. Сол қасындағы заттарына кесесіне, қалып қойған бір жаңа жебенің жаңағы тағы басқа түрлеріне қарап отырып, сіз нақты өзіңіздің территорияңыз қашан келген примерін зерттеуіңізге болады. Және де құрылымдық мына келесіне де сіз дендрохронологиялық, углеродтық нелерге, қазіргі мынау химиялық нелерді зерттеп отырып, сіз нақтылауыңызға болады. Құрылымдық функционалдық деп отқанымыз, әр тайпаның өзінің зерттеу әдісінің өзінің құрылымдықтары бар. Жаңа біз айтып отқан қазақ бөлінеді дейміз, біз тайпаға бөлінеміз, руға бөлінеміз, біз үлкен отбасыларға бөлінеміз деген сияқты. Әр мысалы халықтың өзінің бөліну жүйесі бар. Біз шежіреде әкемізге байланысты патрилинейлық әкеге байланысты зерттейміз, а еврейлер неге матрилинейлық неге кетеді? Әр халықтың өзінің жіктеу жүйесіндегі соны біз біле білуіміз керек. Жүйелеу тәсілдері. Қандай да сіз затты міндетті түрде қарастырмаңыз, оған сіз келуіңіз керек. Бұл затты сізге дейін біреу зерттеді. Және де ол затты зерттеуде өзінің жүйесі болады. Мен үнемі кілең қайталаймын. Бір затты қарастырар кезде ғылыми деңгейде сіз ол затты міндетті түрде жіктеу білуіңіз керек. Қарапайым сол алманы алайық. Алма сіздің аулаңызда өсіп тұрған алманы сіз ғылыми деңгейде зерттеу үшін сіз оны бөліңіз керек. Жоқ дегенде бұл алма жазда пісетін алма ма, күзде пісетін алма ма, қысқа сақтайтын алма ма? Ол алма тәтті алма ма, кислый алма ма, тағы басқа деген сияқты. Ол алма болып шығады, көк болып шығады сырты, қызыл болып шығады, тағы сарғыш болып шығады деген сияқты. Бір алманың өзін сіз жүйелеуде сол жүйенің кілең сары алмалар жинайсыз да, сары алманың ішінде сіздің алмаңыз қандай? Тәтті ма, қышқыл ма, тағы басқа деген сияқты. Сақталу жүйесі қандай? Ол алманың транспортировка жарайды ма, жарамайды ма деген сияқты, соны сіз келтіре білуіңіз керек. Сондықтан мынау контент анализі, эксперттік бағалау дейміз, тағы басқа деген сұрақтарға сіз жауапты біле білуіңіз керек. Этнология ғылымында бүгінгі күнде этнологтардың зерттеу әдістерін кешені орай алдын ала тұрған мынау біз ең алғашқы қалалық қала біз қазақтың өзін зерттеуде әлімге дейін қателесеміз. Соның ішінде мынау дала зерттеулері экспедиционное исследование. Мен қарапайым далаға шығып жүріп қазақтың соның ішінде Ақтөбенің өзінде мысалы сіз әр территорияның өзінің ерекшеліктері бар.
жерлеу дәстүріне қазақ деп біз бәріміз бірдейміз. Мынау Астраханьнан бастап Үрімчи, Қытайға дейін үлкен территория, 3.5 мың километрлық территорияны қамтып атқан. Бірақ мысалы сіз жерлеу дәстүрінде жетісін бересіз де, мында 40-ын бересіз, 100-ын бересіз Ақтөбеде. Алматы жаққа барсаңыз, 100-ының берем деген оны түсінбейді. Міне сондай сияқты ерекшеліктерді сіз мынау дала зерттеулерде нақты қарастыруға тура келеді. Жазбаша зерттеулерде біз айтып отқан жаңағы деректер, парсы деректері, араб деректері, қытай деректерді әлі күнге дейін талап ететін, архивтік деректер, орыс деректеріндегі мүлдем талап ететін заттар. Ауызша деректерге келетін болсақ, жаңағы біз айтып отқан ауызша дерек шежіреден қалып қойған ауызша келіп атқан информация. Керемет, мына далалық зерттеулерде ең бірінші біз сондайға көп көңіл бөлеміз. Мысалы, мен тек бірақ мысалы өзім экспедицияда не қылайын, Темір қаласында, Темір ауданда біз зерттеп жүрміз. Бір үлкен кісінің, бір кісінің үйіне кіргенде үлкен кісі кемпір отыр екен. Кемпір айтады, мен кезінде, бала кезімде осы әкем имам болды, мешіт ұстады, мешіттің ішіне терезеден бір қарап отырдық. Ең алғашқы рет бір басына шляп киген орыс келіп, қасында мұртты кісі болды деп айтып отырады. Соны айтып отқан кезде баласы қасында отырған біздермен қатарлас айтады, ол кемпір ішіне алжет тыңдамай қойыңдар, запис жасап алдық. Сол зерттеп келсек, оказывается, ана мұртты кісі шляпы киген орыспен келген Мұстафа Шоқа екен. Мысалы, сол ауызша айтып отқан затын біз басқаша деректермен салыстыра келгенде уже датасына прилять етуге болады. Темірде міндетті, оказывается, шынымен де Мұстафа Шоқа Тбилисиге кетіп бара жатқанда совет үкіметінен қашып сол темірге келіп түнеп шыққан екен имамның үйіне. Дерек пе ол дерек? Археологиялық, антропологиялық деректерге мен тоқтамай қояйын, статистикалық талдау тағы басқасын сіздер өздеріңіз зерттеулеріңізде қарастырасыздар семинарлық нелерде. Мен келесіне көшетін болсақ, мына халық туралы ғылымның пайда болуына байланысты 19-шы ғасырда үлкен құбылыстар болады зерттеулерде. Соған көптеген тәжірибелік қажеттер байланысты мен келтіріп отырмын. Халықтың мәдени дамуының айырмашылықтарын түсіндіру. Әр түрлі халықтардың нәсілге бөліну себептерін түсіндіре білу. Семинарды оны талқылаймыз, елеу қазір уақыт қалып жатса оны талқылап өтеміз. Этникалық ескерткішті ерекшеліктер мен қоғамдық құрылымдық айырмашылықтарын бекіту. Мәдениеттің және тарихи рөлдің басқа да халықтың қылдырауының себептерін анықтау. Жаңағы нәсілге байланысты. Неге біздің шашымыз мылау? Африкандық нәсілдердің, жаңағы қара нәсіл дейміз. Мына негір деп айтудың ұғымды сіздер ұмыта білуіңіз керек. Шетелге шыққанда ертен сіз біреуді, ой мынау негір десеңіз, ол өкпелеп қалады, сіз сабатта жіберуі мүмкін. Сіз қазірден бастап үйреніңіз керек. Қара халықтар деген сияқты. Чорный, чорный деп сөйлейсіз. Бұл мәселе бойынша мен жаңа мен арнайы сіздерге келтіріп отырмын. Мына 19-шы ғасырда этнология түсінігін түсіндіре білу. 38-шы жылы ғана тек бұл ұғымға кіреді міне мысалы. Сол орыс тілінен бізге қалай келген жөнінде мен мана сізге қысқаша тек оны түсіндіріп кеттім. Ал енді мағлұматтарға келетін болсақ, әрине бұл жерде бір ескеретін жайт. Нақты этнология және антропология саласы бұл мынау саясатта құлдыққа халықтарды жаулап алу саясатында пайдаланған ұғым. Африканың халқын жайлап алу да, ол бізде қарапайым тіпті орыс саясатында да қазақ халқын жайлап алу да, біз міндетті түрде оның мәдениетін зерттеуіміз керек. Қай жағын бізге тиімді пайдалана білу, түбі бізге бұл халық қызмет жасау жағын біз қарастыра білуіміз керек деген сияқты ғой. Оны жасырудың қажеті жоқ, ол солай болды. Бұл құлдық саясатқа пайдаланудағы ең алғашқы құрал ғылымды пайдалана білген жағынан. Қазірден бастап ең алғашқы бірінші сорт, екінші сорт кім кімге қызмет жасайды деген жағынан келген. Әлі күнге дейін мысалы Европа халықтарының институттар шығыстану институты деп аталады. Шығысты зерттеуші есебінде өзіне тиімді жағын пайдалана білу. Оның табиғи байлығын, оның білім байлығын, оның жаңағы табиғи байлығы, жаңағы біз айтып отқан күшін, халықтың күшін пайдалана білу. Түп айналып келгенде сол өзінің саясатына пайдалана білу жағында ең алғашқы пайдаланған құралдардың бірі. Сондықтан бұның бәрін мен ойлаймын, семинарда сіздер талқылап білесіздер. Бірінші лекциямыз осымен аяқталды. Назарларыңызға рахмет.